абайлаңыз алая қазіргі таңда қылмыстың сан пайда болып алдау арбауға түскендер аз емес жалған ақша жасау жалған қоңырау шалу алаяқтықтың көптеген түрлері бар осындай алаяқтардың арбауына түспеу үшін тәртіп сақшылары ескерту жұмыстарын үнемі жүргізіп келеді ал қазір алаяқтардың қатысты қандай жұмыстар жүріп жатыр және олардан қалай қорғанамыз қасымжан байкүшв жалғастырсын көзіміз ашық көкірегіміз ояу десекте алдын дорап кететін алаяқтар талай елді сан соқтырып жатқаны жасырын емес алдау көзінде қылмыскер жәбірленішіге қоңырау шалып сеніміне кіруі оның алғашқы қадамы мысалы алаяқтарға лайықты деп санайтын адамын құрбандыққа шалу түк тұрмайды бұл тұрғыда құзырлы орган өкілдері алаяқтықтың алдын алу үшін аянып жатқан жоқ үстіміздегі жылдың басынан бері жалпы өңірдегі қылмыс 10 пайызға төмендеген құзырлы орган өкілдерімен бірлесіп атқарған іс шаралар нәтижесінде соңғы кезде белең алған алаяқтықтың түр түрі ашылып жатыр бұрын алаяқтар банк қызметкерімін деп хабарласатын болса қазір құқық қорғау саласынанмын деп қоңырау шалады екен осындайлардың қармағына ілінбеу үшін жауапты сала қызметкерлері ескерту жұмыстарында да үнемі жүргізіп келеді дегенмен әккі алаяқтарға алданып соңынан сан соғып жатқандар кездеседі Январь этого года к сожалению так случилось что осы жылдың басында бір алайық менің атымнан бір емес егі кредит рәсімдемек болған жалпы сомасы бір миллион теңге тағы да болса уақытында орталыққа қоңырау шалып жымысқы ойы жүзеге аспады көбіне бұлар банк қызметкерімін деп қоңырау шалады Я, алаяқтар бұл айелдің атынан екі кредит алмақ болған абырой болғанда олардың арбауынан аман қалды мұндай қылмыскерлер қашықтықтан емес офлайн режимде жұмыс істейтін қарапайым алаяқтар есіңізде болсын ешқашан өз деректеріңізді ешкімге бермеңіз егер қоңырау шалса телефонды дереу қойып банк бөлімшесіне қайта қоңырау шалыңыз немесе полицияға хабарласыңыз Арғашан сақ болып және сананы сергек ұстау керек дейді мамандар қасымжан байкүшіков еилдар ғизатуллин қалымжан есенбаев жамбыл ньюс